Мен вообще менсінбеймін адамдарды, которые типа не знают, что такое стиль. Қандай жанрдағы кинолар ұнайды саған? Ужастик, комедия, боевик. Мен де ужастик ұнайды, маған да. Баян, саған ше? Бірге көреміз да. Кешіріңдер, Айдос, басқа- қойшы енді, немене сығалап тұра бересің? Мені Батсana көре алмай жаққа. тұр ғой, мені көре алмай тұр ғой. А, Ә, красавчик екенімді. Ба, тупой екенсің сен, шынымен айтқанда. Кетші. Жарым жарым болғым келмейді. Негізі Ай, Баян тоқал алдырғысы келеді да. Тоқал? Иә. Қойған. Тоқал деген не? Екі Екінші әйел. Екінші әйел. Мә, мен тоқал не, ана тоқаш бар ғой, соны ойлап отырмын. Нәзіктігін байқадың ба сонда? Ә, байқа, сездім. Байқаған жоқпын, сездім уже. Сездің. Да, жүрекке жүрекке тиді ғой. Мәс. Тырс тырс деп па. Керемет, керемет. Еркексің ба, шалбар киіп жүрсің ба, онда дұрыстап жүр. Шалбар емес, джинсы. Жан, отыршы, отыршы, жаным ау. Жаным сол. Әдемісің, Ал, әдемісің. қатысушылар? Қайда екіншісі, қайда? Анау, анау. Красавчик. Атты жақсы айдап білесің. Мен бір нені айтып жіберейін да, ренжімесең да, бола ма? Ойбай, Иә. не зат? Бір дос балам айтады, сені көрдім дейді. Ә? Таксовта жүрсің ба? Мына жерде неғып отырсың қаскиіңмен, тем более мына жерде, шын мәнінде келгенде? Е, мен хаским сенен 10 есе әдемі. Отыр. А,